Дайш қарулы тобы Ирак пен Сирияда бір жола талқандалды деуге ертеректе өтәрізді. Себебі бүгін түскен мәліметке қарағанда үлкен қалалардан ығыстырылған бұл ұйымның содырлары Сирияда шөлге көшіп жатыр. Сарапшылардың пікірінше осылайша экстремистер қайта топтасып жаңа шабуылдарға әзірленбек. Бір кездері Дайш шөлге шоғырланып өз құрамына әлемнің түкпір-түкпірінен ондаған мың адам жинады. Болжамдарға қарағанда олар қайта топтасқаннан кейін партизандық тәсілді таңдап, шабуыл жасау қашып кету әдісіне көшеді. Және де оның қатарын Ирактың шиіттік үкіметінен теперіш көрген сүннит мұсылмандар қайта толықтыру мүмкін. Дайш орналасқан шөл Бадиат әш-Шам деп аталады. Оның аумағы 500 шаршы шақырымды құрайды.